Сен менің мамама бүйттің ба? А? Мен саған да бүйтемін. Қой деймін мен саған, Айсара. С ума сошла, что ли, э? Дауыс көтерме деймін саған. Тағай дәуренсің, жақсы болса, жақсы болса, жақсы болса, сәулемсің, жаман болса. Анау мынау деп, иә? Иә. Енді саған керемет шанс керек. Көзіңіз әдемі екен. Сен ба істеген? Ей, қой деймін мен саған, е. Өзің не алып қойған, не... А, қазір апа. Мына жақта камера тұр екен. Айта қойшы, не болды? Біреу... Ой, ай, болды, айналым, қой енді, болды. Оля, тегісін болды. Жылаймын деп тексіңді ұмытып. Жоқ, айтам ғой мен саған, дұшпандар келгенде өзіңді дұрыстап ұста деп. Ауың салбырап жетіп кепсің. Барша, ұра бермей, жұлқыламай, айғайламай. Дәріңді ішші бар, жүгір, успокойся. Давелнаң бар сенің. Ей, состояниядан шығарып жібердім ғой. Давелна. Кешірім сұраймын. Гоша. Жоқ. Мына хатшы қызың туралы талай әңгіме айтты. Айсараға барып қайттым. Қасым, ертең көрген берсем, посмотри, дейін ақтың ба? Бұл көкі жыламаң жақсы өлігін көрсетпейді демекші. Сен мақалдамай ақ қойшы ол сен. Туф, кеттім мен. Қылыш аға. Ау. Водитель кетіп қапты өзі. Маған енді бәрі шетінен проблема келе береді ғой. Кезінде қылыш болған, енді қыздар енді. Айттым ғой, айным айтты екен. Жоғалтқан емес, Нартай осы ауылда туылған, Нұрболған. Балқия. Бывает, иә. Қайтпайсың. Қытырлатпашы мен нервыма тиіп. Енді қалай ішемін? Сен тірлігіңді бітірдім. Бардым ана Балқияларға. Иә? Соның маған... Балқия, Мәтібекке сұмдық жағдай болды ма? Балқия, білесің бе? Я не верила. Балқия? Туған жердің Тұманбай Молдағалиев атамыз айтпақшы. Туған жердің қадірін түсіндіргім келеді ғой мен. Уа, туған жер. Қадіріңді кім білген? Не болды? Кешіріңізші. Нет, вы засмеялись. Жарайды. Чай ішейік па? Иә, сөйтейікші. Заворачивайтесь. Тұманбай Молдағалиев атамыз не дейді? Уа, туған жер, қадіріңді кім білген? Мен қырыңнан теруші едім бүлдірген. Кешіріңіздер. Не болды? Давайте садитесь, садитесь, давайте сидим, а? Тишина. Можно я на него не буду смотреть? Оған сынықшы болудың қажеті жоқ. Сақ-сақ барасың, сақ-сақ саласың, и сақ-сақ қайтасың. Е, сақ-сақ. Болды. Оны шашып тастапты оны. Білгейсің ба? Кім нені шашып тастаған? Оны шашып тастапты оны. Қылыш. Қылышбек Темірбекұлы, сіздікі жай ма? Не? Ой, қандай өлең айтамын, есіме түспей тұр. Не айтқың келіп отыр? Осы біз текстті соңына шейін оқыдық па? Шақырмаңыз мені. Келме. Сен ешкім шақырып жүрген жоқ бұл үйге. И так та қант қымбат қазір. Солай емес пе?